толеранттылық ұғымы енді біз әртүрлі тараптан қарауға болады. Дінге қатысты, ұлтқа қатысты, тілге қатысты. Біз діни тұрғыда қарастырамыз. Толеранттылық дегеніміз ол басқа дін өкіліне деген құрмет. Бұл дегеніміз ол істі жақсы көру деген сөз емес. Бірақ ол жасап жатқан құлшылыққа құрмет көрсету деген сөз. Енді бұл пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уа саллямның амалдарынан көруге болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уа саллям басқа ұлт өкілдерімен, басқа дін өкілдерімен де қарым-қатынасты жасауда өте бір озық үлгі көрсете білген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уа саллям Меккеден Мадинаға көшіп келген кезде, ол кезде де Ясриб деп аталады. Ол кезде әртүрлі ұлттар тұратын. Сол секілді әртүрлі дін өкілдері тұратын. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уа саллям келе сала жалпы Мәдина халқына бір заңнама қабылдайды. Ортақ заңнама қабылдайды. Бұл жерде бір белгілі бір дінді үстем қою емес. Бұл заңнаманың ішіне не кіреді? Жалпы басқа дін өкіліне құрмет көрсету. Басқа дін өкілінің сеніміне зиян тигізбеу. Олардың құлшылықтарына зиян тигізбеу. Бұның өзін қарап отырса, бұл өзі бір негізгі 4 бөлімнің 48 тармақтан тұратын бір үлкен заңнама негізінде. Бірақ негізгі бұл жерде қамтылған нәрсе дін аралық толеранттылық, басқа дін өкіліне деген құрмет, басқа дін өкілімен жақсы қарым-қатынаста болу. Бүгін пайда болған ұғым емес, ол жалпы бұрыннан бар нәрсе да, өзі мұсылмандардың санасында, мұсылмандардың жүріс-тұрысында.